Здравствуйте. Главная новость этого выпуска – я буду говорить на русском языке. Но если только Гузель мне грудь свою не покажет. Исеннер мысыз, хурметли тамашачылар. Узган аданын тип яңылықлары бу. Эйе. Қозанда ПАК-ДА деген стратегик ракета ташушының бірінші экземплярларын жиешаклар. Супер тіка яңылық бу. Қозанның авиацион заводына стелс технологиялы яңа заманша самолет түзілішін ұшанып тапшыралар. Хазіргі вақытта заводта Ту-22М3 һәм Ту-160М самолетларын жиялар һәм модернизация әлейлер. Яңа тіка ішкішка көзгін асалығыз әлі. Қазанның кольцо сәуде өзәгін яңарту проектын расылағанлар. Шахар өзәгіндегі шықсыз, нұрсыз бинаны нихайет сөт әшекілер. Президент Пенниханов реконструкция проектына өзі ризалық берген. Проектны 2007 жылда кольцо янындағы фонтан терәлі жиылған әмі вакиллері ясағанды. Шығар табыз енді. Социаль шелтерлерден қолданушылар Қазан Кремлі қоршында бейген блогер шыға тошланды. Кадырға Құл Шариф та кірген. Блогер хинт музыкасына бейі. Бірнен дешаретті нәрді тверкларда юқ. Құл Шариф янында фотоға тұшу үшін қошан хүкім ете башлайшақ қар екен. Әті қолы керек аңына. Татарстан сәнәғәт министрының әлекігі орын басарын, еш қызға қората азғын ғәмәлләр қылудаға әйіплейләр. Әпарда күтілмәгенде ашықлана. Түрәні ұрлаудаға әйіпләп, телефонын һәм документларын елып алалар. Текшірушілер телефонда 15 ешлік қыз білән язушыны табы бала. Телефоны кері қайтарсалар да оның бар сөйләшуләре тыңлап баралар. Бір ой бойы Владимир Соловьев қыз бала білән шалтыратышып, оның білән эротик іштәліктегі сөйләшулер алып бара. Түрәні қолға алалар. Хэштег күті. Пәнжі шәмбі күні Татарстанда Рустам Минихановтың журналистлар қатнашында матбуғат конференциясы өтті. Шарада сөйленгендердің барысында үш сөз білән ғана айтсақ, керек, шәп, әфәрин. Қазан мектеплерінде яңа ел бөлекләре үләштіләр. Ә анда татарша сөзләр хаталар білән һәм рус хәрефләре білән язылған. Қаптағы гербқа қарасақ, бөлекләрне мэрия үләшуі аңлашыла. Хурметле Мирия, 2-нче юлы хатасыз языгыз. Безне хурлана гес инде. Путин 31 декабрьне ил күләмендә ял көне дип кабул итте. Ә Миниханов моны аннан алдан эшләде. Йохо! Рәле руслар безнең арттан кабат әйтә түгелмесе? Атна башында Навальныйның чираттағы фильмы шықты. Онда ул өзін өтерге тиеш болған кіші ФСБ қызметкеріне шалтыратта имеш. Навальный өзін Патрушевтың ярдамшысы деп білдірі, қамтегі кішіден ағулау операциясы турында борында сөйлете. Тұқтан мен әгерді Навальныйның бейк жеңілік келіп шықты екен, бәлкім Мелеке де бейк жеңілік келіп шықыр, ә? Ясап қарай біздің. Пу-пи-па-пу-пу-пу-пу. Алло, Владимир Владимирович Путин ма? Бұл мен, Байден. Әйе, мен татарша бик яхшы беләм. Тоқтағыз әле, сіз татаршаны қоян яхшы беләсіз шул қадар. Бу Путин түгел. Кем? Бу паратист. Қайсысы? Сабир Таниров. Ә бәлки, Танир Сабировтар. Шолыда яшаушы ханым бір ел ішінде үш бала тапқан. Шипатач, шипатач, шипатач. Отна башында Россия халқы Путин балаларға бәғді еткен 5000 сумны ала башлады. Сеңа келді ме? Әйе, әсіңа? Менің ада келді. Дұслар, сізіні яқынлашып келуші яңа ел білән қытлайбыз. Ә бұ шығарылыш 2020 елда сұңғысы еді. Қамда енді біздің 2020 елға тілекләрі біз. Кетінді тезірек. Тұқта. Сыз давай. Тұқта. Ишқын. Тұқта. Тойынды. Давай, тезірек. Зинахар үшін.